мен түсінемін, иә, эфирда болып жатқан нәрселерді мен барынша түсінуге тырысамын. Бірақ эфирда осылай Айданамен былай күліп, немесе билеп, сондай нәрселер жасап алады да, эфирдан шыға салысымен маған қалайсың Нұрай деген сияқты спокойно сөйлеп отыра береді да, ал ол нәрселер маған ұнамайды. Мына қараш, мына жерде мынандай нәрсе бар, кішкене дұрыстап ойланып қарасақ, мен мына жерде енді настроениемді түсіріп тастап отыру керекпін ба? Күлмей отыруым керекпін ба? Менің көңіл күйім жақсы болса, сол көңіл күймен мен эфирден шыққаннан кейін саған қарай сондай көңіл күймен жақындаймын. Дәл солай жазамын. Қалың қалай, ұйқың қанды ма бүгін, не істеп жатсың деген сияқты. Сондай көңіл күймен жазамын. Енді біз алдында ғана бірінші рет келдің, Нұрай, дұрыс жағынан түсінші. Енді келдің, одан кейін біз енді танысып жатырмыз. Мен сенің қазір өйтіп қызғанып жатқан сияқты. Сол дұрыс емес сияқты. Жоқ, осы жерден тоқтай салайық. Мен қызғаныш емес бұл. Ешқандай да қызғаныш емес. Мен сізге қызғаныш болатындай, мен сізге келіп сезіммен или немесе сізді бір жақсы көріп өліп сүйіп келген жоқпын. Онда неге мен күліп жүруіме болмайды? Мен айтып кеткенімде ол просто сыйластық болды. Онда неге мен күліп жүруіме болмайды? Күліп, көңіл жақсы болып жүруіме болмайды. Жоқ, мүмкін мен түсінбей отқан сияқты. Жүруіңізге байланысты айтып жатқан жоқ. Нақты Айдана екеуіңіздің араларыңыздағы жылы көзқарастар дегендей, бірге сыйлық қабылдау, оның барлығын мені тіпті есепке алмай тұр ғой деген сияқты ой деп түсініп тұрмын мен. Бірақ ол кезде айтып түсіндіргенмін. Мен айтып түсіндіргенмін ол кезде. Міне осындай түсіріліп қалған момент болды. Ренжіп қалмасын деп түсірілген момент болды. Ол жай ғана жаңағы қолдаушыларға сыйластық ретінде түсірілген нәрсе болды.